Ассалаумағалейкум, қадірлі Жібек жолы радиосының тыңдаушылары. Баршаңызды 1 мамыр Қазақстан халықтары достығы мерекесімен құттықтаймыз. Бірлік болмай тірлік болмас, бірлік бұл бақыттың берекенің бастауы. Сол себепті бұл еліміз үшін ғана емес, жалпы әлем үшін маңызды мереке. Осы мереке қарсаңында өздеріңіз әлеуметтік желіден танып, естіп, біліп жатқандай студиямыздың төрінде әлемнің сүйіктісіне айналған, әлемнің ұлына айналған өзіміздің Қазақстанның халық әртісі Димаш Құдайбергеннің ата-анасы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Қанат, Света Айтбайдтар студиямыздың төрінде қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Рахмет ықылас ниеттеріңізге, шақырғандарыңызға. Енді алғашқы сауалды, мысалы бұған дейін Димаш Қанат пен Светаның баласы деді. Қазір Димаштың папасы мен мамасы деген атқа ие болдыңыздар. Осы жерді бір әдемілеп ширатып жіберсеңіздер. Адамның бір қызығы бала деген дейді ғой абай. Адам өмірге келген кезде енді ата-ананың баласы болып келеді. Ата-анадан алған тәлім тәрбиені өсіп өнген кезде өзінің бойына сіңіреді. Содан кейін ұрпақтар сабақтастығы, өзі үйленіп үй болған кезде, балалы болған кезде ата-анадан алған тәлім тәрбие сол балаға қарай көшсе екен деген тілектеміз. Сонда қарап отырсақ, бізде өсіп өнген кезде бір жақсылыққа, ізгілікке қанат қаққан кезде бір атамыздың, әкеміздің атына бір жақсы істермен ғана түссек екен. Пәленшенің баласы дегенде жақсы істерімен көзге түссе екен деген бір қағида болды. Енді бір бала бар, атаға жете туады, бір бала бар, атадан өте туады, бір бала бар, атадан кері кете туады деп әкем айтып отыратынды. Бала қалай болғанда да әр ұрпақ өзінің әкесінен бір-екі саты жоғары болуға ұмтылу керек, заман өзгереді, жақсы болады деп. Сондықтан да анау кімнің баласы дегенде ертең сенің істерің үшін мен қызарып отырмайын балам, сенің істерің үшін мақтанайын деп үнемі айтып отыратынды. Сол енді әкеміздің айтқан сөздері балаларымыздың да құлағына сіңген болар. Құдайға шүкір, енді қазірде бұрында екеумізді өнеріміз арқылы тыңдармандарымыз білетін болса, қазір енді балалардың өнер арқылы да қосалқы танып жатса, енді ата-ана есебіндегі біздің өміріміздегі бір қуанышты жайттар. Сондықтан енді барлығына да шүкір дейміз. Балалардың өсіп жетіліп келе жатқандығына, халықтың көз алдына жүргендігіне, сол елдің сенімін ақтап, елдің көңілінің үдесінен шыға берсе екен деген тілегіміз бар. Димаш ең бірінші Қытайға кеткен кезде, ол кезде өте жас болды ғой енді. Студент, өнер университетінде оқып жүрген кезі, сол бір үйдің ғана баласы болып кетті енді. Жаңа Айым Сеңгер байқауына қатысып, одан енді біздің елімізге, одан әрі бүкіл әлемге танылып, сөйтіп жатқан кезде Димаштың атасы айтқан: Алла рахмет, шүкіршілік, балам бір менің ғана балам болып кетіп еді, елдің баласы болып оралды ғой деп. Атасының сондай бір қуанып айтқан сөзін біз қазір бір өмірлік ұстаным қылып алдық балаларға. Сол бір үйдің ғана баласы емес, бүкіл елдің баласы болуға тырысыңдар. Ол тек қана осы бір әншілік, басқа саладан ғана емес, жалпы қай жағынан болса да өзіңнің тәрбиеңмен, өзіңнің жаңағы әдемі, жақсы көргенді мінезіңмен, өзіңнің ісіңнің шебері бола отырып, сол елдің баласы болуға тырыс деп атасының сөзін қазір үлкен балаларға өсиет қылып айтып жүрміз. Демек, бұл атасының берген ақ батасы қабыл болды, және Димаш елдің ғана емес, әлемнің сүйікті ұлына айналды. Енді әке Асқар Тау, ана мөлдір махаббаттың бастауы таза бұлақ. Сол таза бұлақтан Димаш сусындады, және сіз әр Димаштың басқан қадамына өзіңіз
ана ретінде біріншіден қолдау көрсетіп баға беріп отырасыз. Аға сахнаның ар жағында жүрсе, сіз сол залда отырып ақ өзіңіздің балаңызға бірінші бәрібір ана ретінде қарайтын сияқтысыз. Кейін ғана өнер адамы ретінде өнеріне баға бересіз. Иә. Солай ма? Әрине, ең бірінші сахнаға көңіл күйі жақсы болып, жарқырап, формада дейді ғой, біз формада болады деп сөйлейміз. Дауыс аппараты барлығы ауырмай, жақсы формасымен шықты деп соны қараймыз ғой ең бірінші. Әрине, сосын әнді өзінің тек қана әндер емес, үлкен де шығармалары бар. Соларды жақсы деңгейде орындау бір бөлек. Соны орындағанда шаршап қалмады ма, билеген кезде немесе кейде бір сахна үлкен, арасында қатты эмоцияға беріліп бір отыра қалып жатады, сондайда тізесі ауырып кетпеді ме екен деген кәдімгі аналардың қалай ойлайды, сондай ғана ой болады менде. Әрине, профессионалдық тұрғыда енді әрбір әннің көрерменнің жүрегіне жол табатындай өте жоғары деңгейде орындалғандығы бірінші орында ғой. Бірақ дегенмен жаңағыдай кәдімгі кез келген үйдегі баланың кез келген анасы, әжесі айтатын сөздер, солардың айтатын ойлайтын ойлары, уайымдары ең бірінші тұратын сияқты мен үшін. Мәскеуде болған бір оқиға туралы айтып беріңізші. Сіздің жаныңызда бір орыс қызы отырды, сіз ол кісіден дүрбіні алып Димаштың киімін қарап шықтым деп айтып едіңіз ғой. Сол кезде де маған жүрегіме ана ретінде бірден осы аналық қасиетіңіз. Иә, дүрбімен келген ғой. Димаштың концерті өтті. Сол кезде Кремльдің сахнасында қасымда енді дүрбімен келген, шын мәнінде. Сізде дүрбі жоқ. Бізде жоқ қой, енді оны ойламаппыз. Бірақ ана дүрбіге екі көзім сонда алғым келіп бара жатыр. Ол қызда түсінді-ау деймін, бір шетелдік пе, сондай бір жанкүйерлердің біреуі болу керек. Ана дүрбіні сондай ықыласпен маған бере қойды. Содан Димаштың төбесіндегі шашынан бастап аяғына дейін бәрін дүрбімен тексеріп шыққан сәтім бар. Ал енді менің профессор ұстазым Зұлқарнай Алдамжарұлы деген дүниеден озды, Батыстың жігіті еді, ректорым. Сол кісі осыдан 30 жыл бұрын, есіме түсіп отыр жаңа. Біз 25 Қостанай жерінде жаңадан ашылған қазақ факультетіміз, 25 бала Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген. Сонда айтатын, кабинетіне шақырып алып, сенің киген киіміңнен бастап, жүрген жүрісіңе дейін, айтқан сөзіңе дейін, әнді айта алмасаң айтпа дейді, айтатындарға бер, сөзді сөйлей алмасаң сөйлейтіндерге бер дейді. Сонда дейді, сендер ағылшын әнін жақсы көресіңдер, француз әнін, үнді фильмдерін жақсы көресіңдер. Ал неге қазақ баласына дейді, әлем шапкасын шешіп басын имейді дейді. Сондай болуларың керек, иетін дейді. Енді жаңа ойлап отырмын, тіл көзім тасқа, Димаш жаңа мен 30 жыл бұрын айтқан ректорымның сөзін дәлелдеген сияқты. Әлем халқы бір қазақтың баласының мәдениетіне, әніне, жүрісіне, бәріне шапкасын шешкендей көрінеді. Сұрақ. Бір осы әулетіңізде, Құдайбергеновтерде, Айтбаевтарда бір тәсіл бар ма? Мүмкін барлығы отбасы ойлап отқан шығар, Димашты тәрбиелегісі келіп. Осын сұрағым келеді қақы. Жалпы баланың болмысында осы сізге келе жатқан кезде мен айтқым, жаңағы кішкентай видеодан балалардың бір өнер көрсетулерін қарап отырып, сөйлеген сөздерін қарап отырып, бала сен мынадай бол деп айтпаймыз ғой ішінде. Ата-ананың отбасының ішіндегі болмыс, көзқарас, жалпы тыныс-тіршілік қандай, бала соны сорғыш секілді сорып алады екен. Жалпы қалыптасқан кезде бала әрине үнемі емес, бірақ көбінесе атаның, ананың өмір сүру салтының бір айнасы секілді. Жаңағы үйде қандай сөз айтылады, үйде қандай тыныс тіршілік болады, үйде қандай ұстаным ұсталады, сол баланың сөзінде, болмысында
жалпы көз жанарында барлығы тұрады екен. Сондықтан енді жаңағы айтып жатқан ықыласыңызға рахмет. Өнерге әркімнің бар таласы. Әлемде жалпы адамдардың барлығы бірдей. Адамдардың ішінде еңбекқорлар да бар, жаңағы еңбекке ерекше бейімділер де бар, қатты өнерлілер де бар. Бірақ енді сол өзінің кезегінде халықтың көзіне түсіп өзінің тыңдармандарын тауып жатса, құба құп, нұр үстіне нұр. Біздің қазақтың ішінде де өте талантты адамдар өте көп. Сол елдің көзіне түссе екен, біздің қазақтың көкжиегін кеңейтуге атсалысса екен деген біз тілек армандарымыз бар. Талай шетелге шыққан кезде түрлі ұлттың өкілдерінің ішінен көптеген талантты балдарды көріп қаламыз. Өте талантты балдарды. Осы сахнаға шығып, жалпы адамзаттың дамуына әсер ететіндей, жалпы ішкі жан дүниесін, дүние танымын кеңейтуге бір әсер ететіндей мүмкіндік алса екен дейтін сәттеріміз аз емес. Сондықтан ол жаңағыдай қазақ баласының ішінен де талай көптеген балдар әлі шығатындығына ешқандай шүбә жоқ. Бізде математика саласында да, физика, химия, көптеген жаратылыстану саласы бойынша олимпиадаларға қатысып жатқан балаларымыздың әлемдік деңгейдегі жетістіктерін көріп қуанып отырамыз да. Біз енді салыстырмалы түрде жас мемлекетпіз ғой әлі. Енді осы қазіргі формада қалыптасқан, бұрыннан келе жатқан мыңдаған жылдық тарихымыз әрине ол бір төбе. Ал енді әлемдік интеграцияға қосылатын сәттеріміз біздің әлі алда. Әлде де қосылатын, өзінің әсерін тигізетін, өнер саласында ғана емес, еліміздің экономикасының түрлі саласында, білім саласында жететін жетістіктеріміз көп. Сондықтан енді әрбір ата-ана, жаңа сіздің сұрағыңыздан туындайды, өз баласына сену керек, менің ойымша. Өз баласының үміт отын жаға білу керек. Бұрында бізде ата-анамыз, ата-әжелеріміз балаларында кейігеннің өзінде бір жақсы тілек айтып кететін еді, ол тұқымың жайылғыр деп, мысалы, өркенің өскір деп дауысын көтеріп айтқан. Мен мысалға қарап отырсақ, сондықтан да баланың қанатын қырықпай арманына сену керек баланың, меніңше. Біз ана кішкентайымызда Димаштың арманына сеніп өзіміз елтіп отыратынбыз, алдымызға бәрімізді отырысып қойып, өзінің алдына мен үлкен сахналарда ән айтамын, мен стадионда ән шырқайтын боламын, мен бүйтем деген кезде біз соны қызық көріп тілінің тақылдағанына қарап отыратынбыз. Көптеген жаңа сахнаның суреттерін салатында өзі сол арманына өзі сенетін, ол сенген арманына біз де сенетінбіз. Сөйтіп, әрине сен сондай боласың, сен сөйтесің деп жаңағыдай біз соған қуана масаттанып отыратынбыз, қуанып. Сондықтан да жалпы баланың арманына сенсек, арманнан мақсат туындайды. Мақсат туындаған кезде айқындалған бір жол пайда болады. Сол жолмен жүретін болса, баланың мұратына жетуге толық мүмкіндік болады деймін. Әркім әртүрлі. Абай айтпақшы, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан. Бала қай нәрсеге бейім, сол нәрсеге бағыттай білу керек қой деп ойлаймын. Бізде кейбір ата-аналар бар, міндетті түрде балам бастық болса екен, қолына портфель ұстаса екен деп, жаңа суретші болып жаратылған баланы апарып, күштеп апарып экономикаға салады. Ал енді экономист болуға бейімделген баланы апарып, күштеп апарып музыкаға салады. Ондай талай көріп жүрміз. Сондықтан да баланың өзінің бағытын айқындау керек сияқты, меніңше. Бұлақ көрсең көзін аш деп бекер айтпаған ғой халқымыз. Сондықтан енді көп сөйлеп кетсем айыпқа бұйырмаңыз. Жалпы баланың кішкентайынан бастап енді талшыбық сияқты ғой. Артық бұтақтарын қырқып, қисайған жерін түзетіп, тек бағыттап қана отыратын болса, бала өзінің жолын табуға үмкімде атсалысатын болса, баланың арманына сенсек, қалғанының барлығын енді баланың өзі жасайды, меніңше. Тамаша. Отан отбасынан басталатынын ескерсек, отбасындағы әңгіме жай ғана екеу ара, мысалы әке мен шешенің арасындағы тіпті әңгіменің өзі баланың өміріне, мінезіне, ойының қалыптасуына, тіпті елімізге деген махаббатының, сүйіспеншілігінің не оянуына, не керісінше жаман ойларының туындауына әсер ететін сияқты. Свет апай, сізге қарап көптеген қыз келіншектер бой түзейді. Осы тұрғыда бізді қазір көптеген аналар тыңдап отыр. Үйдегі ананың әңгімесі, үйдегі ата-ананың әңгімесінің балаға, бала тәрбиесіне әсері туралы айтыңызшы. Мен осы сіздің сұрағыңызды тыңдап отырып бір нәрсе есіме түсіп кетті.
бір жас келіншек кішкене мына 12-13 подросток дейміз ғой, өтпелі кезеңдегі жасөспірім балалары бар. Сол маған айтты бір рет, біз үйде жолдасым екеуміз мына қоғамда болып жатқан келеңсіз уақиғаларды, біздің мемлекеттің кішкене бір сәл кенжелеу қалып жатқан тұстарын қаттырақ айтып, біздің елімізде, бұл елде қиын, бұл елде тұрғанша ана басқа мемлекетке барған, оларда барлығы жақсы, барлығы жасалған деп өзіміздің топырағымызда, үйіміздің дастарханың басында отырып айтатын едік дейді. Содан бір күні баламыз айтты дейді, мен Қазақстанды жек көрем, маған бұл ел ұнамайды. Неге деп біз ондай әңгіме айтпаған едік қой. Жоқ, сіздер үнемі дастарханың басында осы елдің бір жаман жағын ғана айтасыздар. Маған бұл ел ұнамайды. Сондықтан мен сіздермен бірге қала алмаймын. Өздеріңіз қала беріңіздер. Мен мектеп бітіріп сондай өзім үлкейген кезде мен кетем. Маған бұл ел ұнамайды деп. Сол кезде қатты өкіндім дейді. Өсіп келе жатқан баланың санасына негативті дүниелерді айта беріп, жұмыстағы бір болмай жатқан ұсақ түйек, болмаса кәдімгі көшедегі бір кездескен жөнделмей жатқан жол, тағы бірдеңе, болмай жатқан дүниелер, өспей жатқан, өркендемей жатқан салалар, осының барлығын айта беріп, біз өсіп келе жатқан баламыздың құлағына елге деген қарсы пікірді еккен екенбіз. Қатты өкіндім деді. Міне осыны жүрген жерінде мен айтып жүрем. Болмайды олай. Ата ананың айтқан сөзі бәрібір баланың құлағында қалады. Егер анасы, әкесі, бізде қазақта үйретті ғой бізді бұрын жаңа ата-аналарымыз. Осы елдің кәдімгі қызмет етіп, осы елге бір пайдаң тиетіндей болып, маман болып, өсіп, елге келіп қызметіңді жаса. Жаңағы болмаса жаңа қанатта осы бой айтып өтті, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан. Біз бала кезімізде мектепке барғаннан осыны, мектепте де осыны оқып, үйде де осындай ыңғайдағы әңгімелерді тыңдап өстік. Ал қазір өкінішке орай жаңағыдай бет бұрысқа кетіп бара жатқан отбасылар бар. Оның нәтижесі елден кететін, басқа жаңағы басқа жаққа қарай барғысы келетін сондай бір ұрпақ келе жатыр. Әрине, бұл жерде әрбір айтылатын сөзге, оттың басында дастархан деген киелі нәрсе, дастарханның айналасында отырып айтатын әңгімеге өте абай болуымыз керек. Жақсы нәрсені айтып, балаларға жақсылыққа шақырып, жақсы болатын дүниелерді қуана көрсетіп, мақтанышпен айтсақ, әрине бір отбасындағы аураның өзі дұрысталады. Бұрында ата бабамыз айтатын еді ғой, мал құлағы саңырау деп. Жақсы нәрсені айқайлап айт, ал жаман нәрсені сыбырлап қана діттеген адамына ғана жеткізу керек деп санамызға сіңіретінді. Өйткені үй сыртында кісі бар. Қай нәрсені айтқан кезде жақсына айтса, адамның көңілінде бір жақсылыққа, ізгілікке үміт пайда болады, сенім пайда болады. Күнде сен жамансың дей беретін болса, мысалға баланың өзі де дұрыс өспейді ғой. Балаға үнемі сен өспейсің, сен өркендемейсің, сен адам болмайсың деп үнемі айта беретін болса, ол баладан жалпы жасық бала туындайды деп ойлаймын. Жалпы баланы ең ауыр сөз ғой. Сен адам болмайсың деген. Елдің де жақсы тұстарын айта білуіміз керек. Сұрақ қойсам бола ма? Кешіріңіз. Жалпы Қанат, Светлана, Димаш неше тілде сөйлейді қазір? Димаш енді қазақ мектебін бітірген, қазақ ортада өскен қазақ тілді бала. Қазақ мектебінде оқыған баланың орысша сөйлемейтіні жоқ. Бір қызық жері, қазақ мектебін бітірген балдардың барлығы да ең кем дегенде екі тілде сөйлейді. Сонымен қатар ағылшын тілін қазір жақсы меңгеріп қалды. Қытай тілінде біраз ұғынып қалған секілді. Сол секілді енді қатты сөйлеп кете қоймағанмен Қытай тілін оны да біле, енді жаңағы болашақта жақсы меңгеріп кететін сияқтымын деп біледі. Өйткені жаңағыдай араласатын көптеген әріптестер
сол бағытта сөйлей алады. Жалпы адам неғұрлым көп тіл білген сайын білім көкжиегі кеңейе береді әрине. Сондықтан да сіздер енді бізде дамуымыз керек, ата-аналар. Сіздерде енді қазақ, орыс тілі өз алдына. Ағылшын тілі қалай десем сіздерде? ағылшын шетелге барғанда амал жоқ, енді нан сұрайтындай деңгейде бірдеңе білуге тура келеді, бірақ енді жақсылап үйрену керек. Біздің қасымызда аудармашыларымыз 3 баламыз болғасын. Мына балаларға біздер советтік кезеңде оқыған кезде, ол кезде өмірлік приоритеттер басқаша болды. Ал енді біздің балалардың тұсында шет тілдерін басқасын барын үйренуге толық мүмкіндік болды. Балалардың барлығы да қосымша сабақтарға барды, түрлі репетиторлармен жұмыс жасады. Сондықтан енді балалардың бос уақыты көп бола қоймады, бірақ енді оның пайдасы өздеріне тиіп тұр ғой қазір. Жалпы біздің раушанымыз ағылшынша да, орысша да еркін сөйлейді. Енді Назарбаев интеллектуалдық мектебінде оқыған кезде оларда сабақтарының біразы ағылшын тілінде өтті ғой. Сосын қазақ тілінде, енді қазақ тілді қазақ мектебін бітірген. Өткенде Испанияға барғанда қарасам, испаншада біраз сөйлеп қалады екен. Сен испанша сөйлейсің бе десем, ептеп үйреніп жүрмін папа дейді. Соған қарағанда жалпы балдардың тілге бейімділіктері, ұмтылыстары жақсы екен. Айтамын, білімге көкжиектерді кеңейте беру керек, үйреніңдер деп жатырмыз. Иә. Stranger деген үлкен жоба туралы айтайықшы. 3 жыл өтті, иә. Алматыдан бастау алды, Астанада жалғасты, Ригада мәресіне жетті. Бұл жоба тек музыкалық шоу емес, бұл терең мағыналы үлкен бір оқиға десек болады. Және бір білетініміз, Дирстар сол Димаштың әр жобасын қолдайды, және өздері кездесіп, әр халық, әр ұлт өзінің мәдениетімен, тарихымен танысады екен, кездесулер өткізеді екен. Демек, Димаштың музыкасының, өнерінің арқасында әлем бірігеді. Бұл бір үлкен миссия, және осы төңірегінде айтайықшы. Stranger деген енді мағынасы түрлі қылып қабылдауға болады. Бұл бейтаныс, беймәлім жан дегенді білдіреді екінші жағынан жиһанкез дүниені шарлап жүрген адам деп. Жалпы концерттің идеологиялық формасын, жалпы режиссурасын Димаш үнемі өзі жасайды. Өзі режиссерлар жасайтын нәрсеге өзінің бағыт бағдарын бәрін айқындап беріп, былай болсын деп. Өйткені оның ішінде өзінің өмірлік көзқарасы, жалпы дүние танымы сол концерттің үстінде көрініс табу керек деп, концерттің басынан аяғына дейін ол бір айтылатын ойды жеткізгісі келеді, тек қана әндердің жиынтығы емес. Оның ішінде жеңіл бағыттағы әндер де бар, оның ішінде үлкен көлемді шығармалар да бар, оның ішінде түрлі тілдегі әндер де орындалады. Димаш енді көбінесе концерттерін орындаған кезде түрлі елдерден келетін тыңдармандарының жаңағы тілдерінде ән шырқауға тырысады. Оның ішінде енді қарап отырсаңыздар, ағылшын тілі, қазақ тілі, орыс тілі, Қытай тілінде деген секті, кей жерде жапон тілінде, испан тілінде шығармаларды орындауға тырысады. Өйткені сол елдерден келген тыңдармандарына құрмет. Әрине, басқа да мемлекеттерден келіп жатқан адамдардың тілінде ән айту оның ойында бар. Енді оның барлығын бірден игеріп кету мүмкін емес, бірақ ол бағытқа ізденіп келе жатқан жолдары әрі бар. Stranger деген шындығында да оны түрлі елдерден келген өнерпаздарды ғана емес, сахнадағы тыңдармандарды біріктіретін жақсы жоба болғандығын көзіміз көрді. Бір қуанышты жайт, сол біздің Димаштың өнеріне сүйіспеншіліктің арқасында көптеген елдердегі азаматтардың бір-бірін тауып, бір-бірін таныс емес, бейтаныс адамдар концертте таныс, бір-бірімен достасып жатқан жайттерін талай көрдік. Біздің жаңағы концертке барған кезде аңғарғанымыз, бір мемлекеттен келген адамдарды, концерт болып жатқан сол жердің адамдары үлкен құшақ жая қарсы алып, бір-бірінің көңіл күйін дәл тауып, сол елдердің концерт болып жатқан жерлердің туристік потенциалын көрсетіп, тарихи жәдігерлерін көрсетіп, бір-бірінің үйлеріне қонаққа шақырып жатқан сәттерін суреттеп айтып берген сәттерін көріп қатты қуандық. Өйткені өнер дегеннің өзі
мына адамдардың бір-біріне достастығын ұлғайту, бір-біріне деген сүйіспеншілігін арттыру болатын болса, сол концерттің соған титімдей де болса септігін тигізген сәті біздің Димашты қатты қуантады. Оны үнемі концерттен кейін айтып отырады. Қараңызшы, қаншама елдерден келіп адамдар бір-бірлерімен тіл табысып жатыр. Әртүрлі елдің адамдары келіп бір-бірімен достасып жатыр. Әрине, өйткені енді әлемдік қазір сахнада дүрбелең сәттер болып тұрғаны жасырын емес. Бір ел мен бір елдің арасында қырғиқабақтық сәттер бар, соғыс конфликтілері болып жатқан сәттер бар. Соның бәрі өнер адамның жүрегіне қатты тиеді. Бірақ сахнаға шыққан кезде сол бір-біріменен онша дұрыс емес қарым-қатынастағы елдердің адамдары қатар тұрып алып, әнді бірге айтып тұрған кезде адамның көңіліне бір соншалықты жылулық ұялайтын сәттер. Стрэнджер сондай концерттердің бір ұйытқысы бола білгендігіне әйтеуір шүкір дейміз. Әрине, оның да кемшілік тұстары бар шығар, оның да жақсы тұстары бар шығар. Бірақ енді көш жүре бара түзеледі. Қалай дегенде де бұл Димаштың шығармашылыққа, жалпы әлемге, өзінің тыңдармандарына деген өзінің көзқарасын көрсетуі. Сондықтан енді көбінесе жақсы тілектерді естіп жатамыз. Көбінесе жаңағы әдемі пікірлерін айтқан адамдардың сөздерін хат күйінде алып жатамыз. Соның барлығын көріп, кейбір адамдардың тілектерін де ескеріп жатамыз. Өзіңіз айтқандай, Алматыда бастау алып, сол Европаның Ригасында өзінің түйінін тапты. Көптеген елдерді араладық. Аңғарғаным, әлемде адамдардың барлығы бірдей. Адамдардың барлығы қонақжай. Адамдардың барлығының жан дүниесі де, өмірлік көзқарасы да бірдей. Түрлеріміз әртүрлі болғанмен, бәрі бақытты болғысы келеді. Ниеті. Бәрінде басында баспанасы болса, ұл қыздарының қызық қуанышын көрсек дейді. Ешбір мемлекет мен қонақжай мемлекет емеспін, қонақжай ұлт емеспін дегенді естіген жоқпыз. Біздің қонақжай халық деп сөйлейді. Сонда қарап отырсақ, жалпы адамзаттың барлығы бір-біріне туысқан екен ғой. Біз нені бөлісе алмай жатырмыз деген нәрсе кейде ойыма туындайды. Енді осы жерде қадірлі қонақтар, қадірлі Жібек Жолы радиосының тыңдаушылары, біз осы хабар барысында Мексикаға телефон шалдық. Сол жердегі Мексика төріндегі Димаш фанаттары, Мексика жеріндегі радио диджей өзіміздің әріптесіміз Панчо Хосе бүгінгі мына 1 мамыр халықтар достығы күнімен барлық қазақстандықтарды құттықтап сәлемін жолдады. Соған кезек берсек. Сәлем Жібек Жолы, мен Пончо Хосе, радио және теле жүргізушімін. Димаш Қазақстанның мақтанышы. Айтайын дегенім, оның музыкасын бағдарламамда қосқан сайын көрермендерім таң қалып, біз бірден желіде трендке айналамыз. Дирс мен таныған ең әдемі әрі ең сыйластыққа толы фан-клубтардың бірі. Мексикадан Қазақстан халқының бірлігі күні құтты болсын деп сәлем жолдаймын. Мен сіздерді жақсы көрем. Меня зовут Teresa Kakol и я являюсь членом польского фан-клуба Димаша Кудайбергена. Наша главная цель – это продвигать и поддерживать творчество Димаша, и мы занимаемся этим с большим увлечением уже 8 лет. А 5 лет назад было принято важное решение. Мы основали радио Димаш. Создание интернет-радиостанции było одной из самых важных инициатив польского фан-клуба. Идея создать радио принадлежит нашему коллеге Збигневу Кужинскому, который также стоит за всеми техническими и административными аспектами, важными для воплощения этой идеи в жизнь. Самое важное, что у нас есть лицензионное соглашение на программу интернет-радио с авторским объединением ZAX. Приглашаем гостей, мы ведем тематические программы, связанные с Казахстаном, историей, традициями, географией и национальной казахской музыкой. Но прежде всего звучит музыка Димаша.
что мы до сих пор сделали на радио Димаш. Мы транслировали музыку Димаша Кудайбергена 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Мы создавали уникальные прямые эфиры, интервью и подкасты. Создавали оригинальные программы, направленные на ознакомление аудитории с музыкой Димаша Кудайбергена, а также связанные с Казахстаном, его культурой, историей, литературой и искусством. Эти программы мы вели на польском и казахском языках. Мы представляли интервью с фанатами Димаша из Польши и других стран. Мы читали фрагменты казахской литературы, в частности, произведения Абая. Мы знакомим польских слушателей с великим Абаем и его наследием. Мы освещали концерты и фан-мероприятия Димаша Кудайбергена. На радио Димаш в связи с 30-летием установления дипломатических отношений между Польшей и Казахстаном мы посвятили наше эфирное время польской общине в Казахстане. Мы гордимся тем, что у нас есть радио Димаш. Мы постоянно модернизируем его оснащение. Каждая прямая трансляция собирает в студию множество польских поклонников, а также гостей из Казахстана. Все гости и с восхищением отзываются о нашем проекте. И всем этим мы обязаны Димашу. Именно он вдохновляет нас на разные инициативы. Благодаря Димашу мы основали радиостанцию и можем знакомить польских слушателей с Казахстаном, его историей, культурой и традициями, страной, которая сформировала Димаша как артиста и как человека. Мы любим Димаша, и у нас есть еще много интересных идей, как популяризировать его творческую деятельность и его родину. Сегодня, в День единства народа Казахстана, от имени польских поклонников Димаша и редакции радио Димаш желаем жителям вашей страны множества благополучных дней мира и согласия, неугасающего чувства гордости, личного счастья и надежды на будущее. Ары қарай енді Димаштың фан клубтарына келсек, негізі бұл туралы Димаш жоспарламаған дейік, білмейді, бірақ құрылып жатыр. Сіздерге байланысқа шыға ма, Димашқа байланысқа шыға ма, радиолар ашылып жатыр. Тіптен өзіміз таңғалып отырмыз. Ол бір жоспарлы дүние ме, әлде жоспардан тыс тосын сый болып келіп жатыр ма осы турасында? Енді тыңдармандар қай жерде де әр әншінің өзінің тыңдармандары бар ғой. Әр елде әрбір әншіге сүйіспеншілік жасайтын бір топтар құрылып жататын болса, өздерінің өмірлік көзқарастары, жалпы өнерге деген көзқарастары ұштасқан, бір-бірімен сол арқылы достасқан адамдардың қауымдастығы деп білемін. Олар еді әрине біз ешкімді де біз басқармаймыз, біз ешкімге де сіз осындай жолда құрылыңыз деп айтпаймыз. Ол адамдардың сүйіспеншілігінің негізінде құрылған қауымдастықтар. Бізге жаңағы Димаш Ньюс дейтін Димаштың ақпараттық басылымы бар. Соның баспасөз қызметіне хабарласатын жандар өте көп. Түрлі өздерінің өткізіп жатқан шараларын айтып отырады. Бір әдемі сәттерін, қауымдастықтың түрлі сол өздерінің жасап жатқан бағыттағы әдемі жұмыстарын көрсетіп жатса, соны қуана, оны жариялайтын тұстар да аз емес. Айтып отырмыз енді. Қанша радио бар қазір әлемде? Мен дәл білмейді екенмін, ондай бір 4-5 радиода көріп қалып жатамыз, Чилиде. Және радиоларда тек Димаштың шығармашылығы, өнері ғана емес, сонымен қатар Қазақстан жайында ақпарат беріледі екен. Осы сәтте мен үлкен алғыс айта кеткім келеді. Бұл енді неткен бұлай жүрек жарды сезім деймді. Өйткені махаббат, өйткені біздің елімізге деген құрмет, біздің еліміздің өнерін насихаттауға деген соншалықты жанкештілік
өйткені мына радио жасақтау, оның техникасын алу, оның желі арқылы халықтың құлағына жеткізу деген оңай нәрсе емес. Кезінде мен өзім облыстық радионың басшысы болғам. Оның енді жұмысы деген өте ұлан ғайыр, оңай нәрсе емес. Ол қаншама қаржылық шығынды талап етеді, қаншама адами ресурсты қажет етеді, қаншама интеллектуалдық ресурсты қажет етеді. Сондықтан да біздің елімізді насихаттауға, Димаштың өнеріне деген бір сезімді көрсете отырып, соның әндерін насихаттауға, сол кісілердің жасап жатқан еңбегіне қарап отырып, мен енді сүйсінбеске шарам жоқ. Ол соқсақ болады, әлеуметтік желіден мәдени бізді тыңдамас. Қазір қарап отырмын, енді Аргентинаға бір барып қайтайық. Аргентинамен де хабарластық. Бұл елдегі Пауло Профета есімді ханым махаббатын жеткізіп, кәдімгідей қазақ дәстүрі, қазақ мәдениеті, Димашым деп екі сөзінің бірі. Кезекті Аргентинаға берейік, тыңдап алайық, содан соң хабарымызды жалғастырсақ. Сіз бізді таң алдырдыңыз. Раздермен байланысқан екенсіз. Енді қараңызшы. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Paola Profeta. Сәлем, қалайсың? Менің атым Паула Профета. Мен Аргентинаданмын және әлемдегі тек бір ғана әншіге арналған алғашқы тәулік бойы жұмыс істейтін онлайн радионың негізін қалаушымын. Сіздерге бұл тамаша оқиғаның қалай басталғанын аздап айтып берейін. 2019 жылы мен интернеттен Димашқа кездейсоқ болдым. Менің бүкіл отбасым, анам, балаларым, 3 буын оның дауысына тәнті болды. Бірақ тек сонымен ғана шектелмеді, біз оның қай елден екенін зерттей бастадық. Дәл сол кезде осы әсем ел Қазақстанды таныдық. Біз оның мәдениетіне, өнеріне және оған қоршаған оның барлық дүниесіне ғашық болдық. Димаш бізге өзінің әртіс әрі адам ретіндегі айналасындағы сұлулықты көрсетті. Мен мүмкіндігінше көп адамның ол туралы және осындай әсем елдің бар екені туралы білгенін қаладым. Бұл үйренері көп, көрсетері мол ел. Осылайша радио құру идеясы туды. Адамдар музыка тыңдай алатын және Аргентина мен Қазақстан арасындағы мәдени алмасуды насихаттайтын алаң. Осылайша Димаш дәуірі біртіндеп басталды. Алайда 2020 жылы оқшаулану кезеңінен кейін мен әлеуметтік желілерге көбірек көңіл бөле бастадым. Дәл осы уақытта Димаш дәуірін 24/7 онлайн радио форматында іске қосуға мүмкіндік берді. Біртіндеп мен Dears қауымдығына осы әдемі үлкен отбасыға қосылдым және Димаш пен оның мәдениетін насихаттайтын жобалар пайда бола бастады. Рахмет саған, Димаш. Рахмет, Қазақстан. Аргентинадан 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнімен сіздерге үлкен махаббат пен құрметке толы сәлем жолдаймын. Лаэра Қазақстанды жақсы көреді. Алға, Қазақстан. Жаңа айтам ғой, соншалықты тіл көзден тағы да Димашымызды сақтасын. Шынында да бір әлемдегі бір елші, бейбітшіліктің елшісі дейікші ұлымызды. Иә, ондай атағы да бар ғой, біріккен ұлттар ұйымы. Иә. Кәдімгідей ресми түрде. Жалпы әрбір өнер адамы, ізгілікті насихаттайтын өнер адамы бейбітшіліктің елшісі деп білемін. Өйткені өнер деген өзі адамды отанға деген махаббат, анаға деген махаббат, жалпы сүйікті адамына деген махаббаттан тұратын болса, адамның жүрегін ізгілікке толтыратындай адамның барлығы да бейбітшіліктің елшісі. Өйткені ешбір әнші, ешбір өнер адамы бір дүниеде соғыс болса екен деп тілемейді. Өнер адамның барлығы да менің ойымша әдемі шаттықты мереке болса екен, думанды той болса екен, бір көңілді күндер көп болса екен деп тілейді. Сондықтан да бұрында жаңағыдай Брежневтің тұсында айтушы еді ғой, нан болса ән де болады деп. Бізде нанымыз да көп болса екен, әніміз де көп болса екен деп тілегім келеді. Енді Брежневтің уақыты ғой, мен бір сұрағым бар. Қараңызшы, мынау біздің Жібек жолы радиомыз. Алғашқы қарап отырмын, Ембі қаласы. Алғашқы концерт беріп жүрген кездеріңізде Жібек жолы дейтін эстрадалық тобыңыз болды. Иә. Бұның бір арасында да бір сәйкестік іздеп отырмын. Иә, Жібек жолы дейтін топты құрған Амангелді Сәндібаев дейтін ағамыз. Ол ең алғаш осы Қазақстандағы электронды музыканың негізін қалаушы азаматтардың бірі десек болады. Германиядан 88 жылы, біз ол кезде жаспыз, жаңағыдай
техникалық MIDI жүйесімен құрылатын аспаптарды алып келіп, ол кезде бізге таңсық, мынау не нәрсе, қалай мынау аспап 3-4 қана аспаптың ішіне деген мыңдаған оркестрдің дыбыстары шығып жатыр. Соны ол өзі программалаудың барлығын көріп, үйреніп, бізге де үйретіп деген сияқты алғашқы әндерін Қымызхана, Наурыз келді, Қимаймын сені, тағы да Жібек жолы аруы деген әні бар еді ғой. Жібек жолы аруы, махаббаттың дәруі. Ой, есіме түсіп кетті. Сондай бір жақсы әндерді шығарған азамат, енді Амангелді ағамызға біздің алғысымыз шексіз. Өйткені өте талантты кісі, қазір енді Алматы қаласында тұрады. Композитор, сонымен қатар өте отаншыл адам болатынды. Сол кезде бір нәрсе себеп қой. Мен сол Жібек жолы ансамблінің құрамында әнші болып жүрген кезде құрамымызға бір қыз бала керек болып, Светаны да шақырды. Светаны бұрыннан танитынмын. Ол кезде ол музыкалық колледжде сөз байласқан жоқсыздар ғой. Енді алыстан сүйсініп жүргеннен кейін соған келуіне септік жасаған болуымыз керек. Сөйтіп келіп, екеуміз 91-92 жылдары сол сахнада ансамбльдің құрамында бірге ән айтып, дуэт жасап, ол кезде үйленбегенбіз. Сөйтіп шаңырақ көтергеннен кейін сол енді дуэттік формада әндерімізді жалғастырдық. 93 жылы үйлендік. Содан бастап отбасылық дуэтпіз. Оған дейін қыз бен жігіттің дуэті болғанбыз. Содан бері қатар келе жатырмыз. Енді Дилбардың сауалына. Менің сауалым, аға өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, махаббат анаға деген, отанға деген деп. Соның ішінде енді анаға деген махаббатыңыз кез келген адамның махаббаты ерекше. Өзіңіз 17 жасыңызда алғаш әніңізді анаңызға арнап жазыпсыз, иә? Сол әніңіз есіңізде ме? Әрине, мына жалпы әнді адамның жан дүниесі, көңіл күйі әртүрлі болады. Сол кезде туындайтын әуендер болады, ақындар өлең жазады деген секілді бір музыкаға бейім адамдардың көңілінде бір әуендер пайда болуы мүмкін. Ол Киевке бір студент болып жүрген кезімізде бір топ студент барғанбыз. Оның ішінде этнографиялық сала бар, әрі демалыс бар, соны ұйымдастыра отырып, сол кезде жіберетін ғой. Енді 89 жылы бірінші курста оқимыз. Сол кезде бір біздің жақта күн ашық, жанып тұр, ыссы болып тұрады деген секілді. Украинада бір 2 апта, 3 апта өткеннен кейін жаңбыр жауып тұр, тағы да басқа бір көңіл күйі соған бір орайласатындай бір сәттер туындады да, бір бұлтты, жаңбыр, үйден бұрын қатты шығып көрмеген баласың ғой. Сағынғанды кімді сағынады? Ата-анасын сағынады, оның ішінде анасын сағынады. Жаңағыдай содан көңілім мұңданып отырып бір ән шығарғанмын. Ізгіліктің дәнін сеуіп жас жаныма, шықса дейсің балам шыңның асқарына, дамыл таппай күндіз-түні ойлайтының, жеткізу ғой мен өмірдің ақтаңына деген бір өлең жолдары пайда болды. Енді ол кезде енді керемет ақынды өлең болмас, бірақ енді баланың көңіліне шыққан шын ниеттен туындаған бір өлең жолдары, соны әуен қылып жасаған. Сол Ақ жүрек анама дейтін атаумен сол ән болып шықты. Енді қарайым, өзіңіз отбасында жалғыз ер баласыз. 2 қыз, бір ұл, бір әпкем бар. Енді өзіңіздің бір интервьюіңізде айтасыз, жалғыз бала деп қарамады, ата-анам әрқашан бетіммен жібермеді, қатал ұстады деп бір айтқан жерлеріңіз бар екен. Қас қабағына қарап өстім дейсің. Әкеме де, анама да, әкеме бір нәрсе ұнамаса үндемей қалатын. Ең ауыр жаза мен үшін сол болатын деп еске аласыз. Ата-анам қатаң болды деп айта алмаймын, бірақ өте талапшыл болды. Жаңа бағана сөзімнің басында айтып кеттім ғой, әкем, сен осының мынадай атаның баласы, мынадай әкенің баласы деген кезде еңсемізді тіке ұстайтын болайық балам деп сол үлкен сөзбен салмақ салып қоятынды. Енді әкемнің өзі ата-анадан ерте қалған кісі ғой. Әкеден 9 жасында, анадан 14 жасында айырылған. Сондықтан енді бар махаббатын, бар сүйіспеншілігін өзінің отбасына арнаған адам. Әке қандай болу керек десе, мен өзімнің әкемді айтар едім. Өйткені қазір көріп жүрміз, неше түрлі әкелер бар, неше түрлі аналар бар.
ал енді әкем айтатынды өмірге келгеннен кейін ең басты міндет сендерді адам қылу, сендерге деген бүкіл болымсызымыздағы жақсылығымыздың барлығын бойларыңа сіңіру, сол күнге аман есен жетсек екен сендердің өскендеріңді көріп деп. Сондықтан анамыз да әкеміз де қатаң болып бізді ұрып соғып ұстады деген сөз емес ол. Талапшыл болды өте. Еңбекке баулыды. Қанат, Света Ермек қызы осындай отбасына келді ғой енді. Сізге де қарау керек болады. Ата, ене бар, балалар бар. Сіздің сахнаны, отбасын, Қанат жолдасыңыздың бабын табу. Осы үшеуін, төртеуін қалай үйлестірдіңіз? Осы жердегі шеберлікті бір ашайықшы. Ол кісілер менің бабымды тауып жүрген шығар десең. Себебі шын мәнінде өйткені ата-анаңыз өнер адамдары, мен түсінемін. Ол жағынан жеңілдеу де болған шығар. Өнер адамдар емес, өнерге жақын шығар. Әкем өмір бойы ауыл шаруашылық саласында маман болды, анамыз мектепте мұғалім болды. Иә, біздер енді үйленген кезде мен әлі университет 1-ші курсын ғана бітіргенмін. Сондықтан оқуым болды. Одан кейін Димаш дүниеге келген кезде, мысалы, сол баланы мені оқуынан қалмасын, алаңсыз оқысын деп, ата-аналарымыз біздің қасымызға келіп, көшіп келіп, істеп отырған қызметтерін тастап, қалаға ауысып, баланы ажыратып алып кетуге де болады ғой былай қарағанда. Бірақ жоқ, ажыратпаймыз, бір шаңырақтың астында керісінше көмектесек деп көшіп келді. Сол қырқынан шықпай баланы өздерінің қасына алып алып, түнде тек баланы тамақтандыруға алып келеді. Светаның ұйқысы қанып тұрсын, сабаққа барған кезде дейді ғой. Сосын енді менің енді мамандығым басқаша, түске дейін кәдімгі арнайы жаңағы жалпы пәндер оқытылса, түстен кейін нағыз мамандық пәндер оқытылады. Сондықтан таңнан кешке дейін жүреміз. Одан әрі шығармашылық адам болғасын, кешкісін концерттер бар, түрлі шаралар бар, соның барлығына көмек болсын деп ол кісілер қасымызға келді. Сондықтан ғой мен жаңа қалжыңдап керісінше менің жағдайым жасады деп отырғаным. Оның үстіне енді Қанат өзде осы саланың адамы. Сондықтан бізде бір анадай жаңағы ерке болдыңыз. Иә, енді ол да бар шығар. Бір жаңағы түсініспеушілік, бір кәдімгі тұрмыстың күйбең тіршілігіне байланып қалатындай жағдай болған жоқ. Міне қазір мен осыны көптеген жаңадан келін алып, ене болып жатқан қатарластарыма бәріне үлгі ретінде айтып жүрем. Қазір неге біздің жаңа қоғамда ажырасу көбейіп жатыр, шаңырақ шайқалып, балалар жан жаққа кетіп жатыр деген мәселелер айтылады. Неге біз алдыңғы қатарға шығып кеттік дегендей бір әңгімелер айтылады. Себебі барлығы кәдімгі күнделікті тұрмыстағы проблемалардан. Яғни баспанасы жоқ, тағы бірдеңе, оның үстіне екі жақтың ата-аналарының бір жаңа көмектесе қоймауының салдарынан да болады деп ойлаймын. Егер біздікінде жаңағыдай жағдай жасап, менің ата-анам болсын, Қанаттың ата-анасы болсын, осындай бір бізге ыңғайлы етіп жағдайымыз жасап, балаларға қарап, қызмет жасауға мүмкіндік бергендігі бізге үлкен көмек болды. Әрі балаларға да өте жақсы болды. Немерелер мысалға өздерінің бауырларында, ата-әжесінің қамқорлығында. Біз мысалы екеуміз гастрольдік сапарлармен өте көп жүрдік. Бірнеше мемлекеттерде болдық. Концерттік шаралармен Қазақстанды аралап, ауыл-ауылға, түпкірлерге барып жүрдік. Сондайда біз мысалы біздің үйдегі балаларымыз не тамақ жеп жатыр екен? Сабағына барды ма екен? Ұйқылары қалай екен? Есіктерін жауып отыр ма? Тамақтары бар ма деген бізде ой болған жоқ. Себебі сондай шаруаның барлығын олардың ата-әжелері жасап. Бізде кейбір адамдар ойлайды екен, жаңағы Димашты басқа балаларды ата-ана тастап кетіп біз бөлек жақта тұр деп олаймыз. Енді қазақ дәстүрі бойынша біз үйленген сәттен бастап бірге тұрамыз, бір шаңырақтың астында тұрамыз. Жаңағыдай қасын алды дегенде біз мына бөлмеде тұрсақ, олар келесі бөлмеде жаңағы айтып отырған Светаның ұйқысы қанып тұрсын деп
жаңағы бала кішкентай жыламасын деп, әрі балаға сіздер ешқандай аламынамаңдар деп өздерінің бөлмелеріне алып жататын. Жылаған кезде емізуге ғана алып келіп беретінді, сосын қасына алып кететінді. Оның есесіне ата мен әженің мейіріміне әбден қаны өсті де балдар. Сондықтан енді ата мен ананың қасында тұрудың бір жағы, кейде енді пенде болғаннан кейін бір ренжісіп қалған келеді, басқа болады. Ата-ананың көзінше ренжісе алмайсың да. Қас-қабақпен ғана, өйткені ата-анаң ренжіп қалмау керек. Білмеу керек. Иә, балдар білмеу керек деп. Көзбен. Бір жақсы жері біздің балаларымызды біздің бір ренжіскен, бір ұрысқан сәттерімізді көрген жоқ. Сондықтан енді балаларға ол да тәрбие ғой деп ойлаймыз. Қазақы тәрбиенің бір осындай бір құдіреті бар. Негізі қазақы тәрбие деген тек сөзбен ғана айтылмайды, ол көзбен көрсетіледі. Бала соны көзбен көріп өседі. Әке-шешенің ата-әжеге деген бір-біріне деген қарым-қатынасы, олардың әрбір істеген ісі балаға тәрбие болып санасына қала береді екен. Енді отбасының түрлі отбасы бар, түрлі деңгейдегі адам бар, түрлі тәрбиедегі адам бар. Әрине, барлығының моделі бірдей емес, бірақ енді өзіміздің отбасымыздағы жағдайды айтып отырмыз. Біздің атамыз, әкеміз өте сондай зиялы адам еді. Светаның әкесінің аузынан да, менің әкемнің аузынан да біз ешқашан біз әдеби нормаға сәйкес келмейтін сөз естіп көрмеппіз. Кешегі айтып көрсек, бір адамға бір балағат сөз айту, бір жаңағыдай біреудің көңіліне тиетіндей сондай сөз айту деген жоқ. Екеуі де ол жағынан қатты ұқсайтынды. Ол кісілер сондай болғаннан кейін біз әрине соған бейімделіп тұратынбыз. Сосын мен бір қуанатыным, мен Светаның аузынан да ешқашан бір әйелдерге тән бір бейбіл сөз естіп көрмеппін. Сонымен әкенің тәрбиесі бар. Бір кісі айтып еді, мәдениет дұрыстамыз. Енді өзіңіз оны шегелейсіз. Үйлену үлкен еңбек және дипломатия деп шегелеген жеріңіз. Үлкен дипломатия ғой. Өткен шағын мемлекет құрғаннан кейін енді адам қарым-қатынас жасай білу керек. Қанат аға, Свет апай, негізі шағын мемлекет, отан, кіші отанымыз, отбасы туралы әңгімені бастадық қой. Жаңа өзіңіз айттыңыз, шынымен өкінішке қарай қазір қосылмай жатып, ажырасқысы келіп жатқан, ажырасып жатқан, бұзылып жатқан шаңырақтар өте көп. Осы мәселенің түбі тіпті той жасаймыз ғой, содан басталатын сияқты. Әріден алсақ, мысалы, той біздің ұлттық қазынамыз деп ауызбен айтамыз, бірақ өкінішке қарай сол қазынамызды жоғалтып бара жатқан сияқтымыз. Өткенде енді Раушанның тойын көріп, көп тыңдаушы, көрермен қуанып бөлісіп жатты жарыса. Бір жағынан бұның жақсы жағы әрине жақсымен бөлісу, ал бір жағынан тіпті өзіміздіңге тән салт дәстүрден ажырап бара жатқанымыздың дәлелі сияқты көрінді. Өзімізге өзіміз таңғалып отырмыз. Мен де көрдім. Негізі бір салт болды сол жерде. Ата бабадан қалған дәстүр, ол біздің қанымызда бар дүние. Ол тіпті кез келген шаңырақ жасау керек тиісті дүниені біз таңсық ретінде қарап көріп отырмыз. Мысалы, шарғы салудың өзін, ол біздің ата бабамыздан келе жатқан дәстүр, жаңағы табақ тарту болсын, сол дәстүрді, сол ата бабамыздан берілген асыл қазынамызды жоғалтпас үшін қазір не істемек керек? Және аға, сізге де бір өтініш, тіпті сауал емес. Асабалардың, той басқаратын жандардың, тойды ұйымдастыратын жандардың осы жерде 50% жауапкершілігі бар сияқты. Әрине үй иесі, қожайын өзі таңдайды кімге тойын жүргіздіретін. Бірақ асаба тарапынан да кеңдік болса, ар ұят мәселесі, қалай билетем, қалай күлдіремді ойламай, қандай қазына қалдырамыз, қандай мәдениет көрсетеміз деп ойласа екен дейміз. Осы дүниемен, осы тұрғыда қандай идеология жүргізуіміз керек, не істемек керек? Мен бастайын, онда Света жалғастырар. Жалпы той деген жаңағыдай баланың қызығы, қуанышына қазақ қашанда шашып тұрып той жасауды қызық көрген ғой. Бірақ мынаны ескеруіміз керек. Той дегенді шамасы келетін адам ғана істеген ғой кезінде. Мүмкіндігі келетін, яғни айналасындағы ел жұртқа тойындыра тамақ беретіндей, кезінде заманында ат шаптырып, думандатып, ол кезінде ел аралап жүретін концерт жоқ, басқа жоқ. Сол жер-жерден жырау, жыршыларды, басқаларды шақырып, халыққа бір мереке, әдемі думан жасай алатын
қалталы мүмкіндігі бар адамдар жасаған ғой. 30 күн ойын 40 күн 30 күн ойын 40 күн тойын жасап, сол бір әдемі той болса екен деп тілейтін болған. Ал қазір енді кейбір азаматтарымыз шамасы келсін келмесін бір үлкен ұрынып жататын сәттер болады. Ол өкінішті әрине. Артынан жаңағы семья құрылмай жатып қарызға кіріп жатса, оның еш жақсы. Той жасалу керек, бірақ өзінің шамасына қарай ыңғайлап қана өзінің мүмкіндігіне сәйкес той болу керек. Енді осы орайда бір айта кетейік, біз Света екеуміз Сеулға бір үлкен бір шараға барғанбыз. Сол кезде Жапониядан келген бір азаматпен сөйлесіп қалдық. Сосын қазақтың тойы жөнінде бір әңгіме қозғалып кетті. Ол жігіттің өзі түп төркіні біздің қазақ азаматы, бірақ енді Жапонның есімін иеленген Жапонның ғалымы болып кеткен жігіт екен. Сонда маған айтады, қазақтың тойының жақсы жағын да айтайық дейді. Қазақтың тойы адамдарды біріктіретін коммуникация құралы біріншіден, екіншіден психологиялық стрессті ыдырататын бір жақсы әдемі тәсіл. Ол қалай деп сұраймыз ғой. Той болады деп әуелі бірнеше адамдар жиналып ақылдасу шайын жасайды дейді. Ол кезде бір-бірімен пікірлеседі, бүйтеді, коммуникация жасалып жатыр. Артынан той болған кезде біреу маған тосты ерте берді, немесе кеш берді, сыйлықты маған жақсы берді, маған нашар берді деп біреу қуанып, біреу ренжіп, бір-біріне жаңағыдай айтып өкпе назын жеткізіп жатады, немесе қуанышын айтып жатады. Ол да адамның стрессін шығару дейді. Сонда мен ойланып қалдым, жаңағыдай сіздерге қазақтарға жалпы психологтың қажеті жоқ қой дейді. Өзара бір-бірімен әдемі байланыс жасап, келінмен келіннің арасындағы, енемен келіннің арасындағы, тағы ағайын туыстың арасындағы ренішің болсын, қуанышың болсын, оның барлығы ішкі нәрсенің барлығын айтып тастап, шешіп тастайтын дүние дейді. Ал біздің елдерде, тағы кейбір елдерде ол мәселені шешу үшін психологқа барып жатады. Сіздердің тойға жұмсайтын ақшаларыңыздың бәрін психологқа жұмсаймыз деп күлді да. Сонда енді әзіл-шын аралас айтып жатыр. Ондай жағдай бар. Ал енді той дегеннен шығады. Бұрында жас кезімізде тойдың басқасында жүріп өткізуге біздер де біраз атсалысқанбыз. Сол кезде әртүрлі айтатын сөзімізді, жалпы қазақтың неше түрлі салт дәстүрлері қандай болды екен деп түрлі этнографиялық кітаптарды ашып, кітапханаға барып, айтатын сөзіміздің барлығын жазып, сол бір адамның тойын міндетіңе алсаң, оны жаңағыдай шегелеп, ізденіп, зерттеп, бүкіл жаңағы еңбегіңді жасап, тойдың басынан бастап соңына дейін сценарий жасақталып, дұрыс болып шығуын мойнымызға жүктейтінбіз. Қазірде талай тойға барған кезде тойдың үстінде неше түрлі адам отырады. Қаншама салиқалы кісілер бар. Білімнің неше түрлі тереңінен сусындаған адамдар отырады. Бала бар, шаға бар. Соның ортасына шығып, жаңағы қандай асаба сөз сөйлеп тұр. Өзіңіз айтқандай жеңіл күлдірем деп бүлдіретін сәттерді айтатын жеңіл ауызды адамдар, немесе түрлі оспадарсыз ойындарды көрсетіп, соған еріп кетіп жатқан кісілерді көріп, жалпы енді ол дұрыс емес. Әрбір той өзінің идеологиялық айқындауышы бар, әдемі орта болуға тиіс. Мен бір өткенде саралап қарағанмын. Әрбір ресторанда аптасына 2 рет той болғанның өзінде, ойлап қараңыз, бір қалада 100-деген ресторан бар. Әр тойға 200-ден 300-ден адам келген кезде қала халқының, жалпы республика халқының жартысына жуығы тойда жүреді. Ол не деген үлкен аудитория. Енді біз осы орайда қараймыз. Мысалға, адам уланып қалмау үшін тамақтары дұрыс болсын деп, жаңағы санитарлық, эпидемиологиялық бағыттағы қызмет жасайтын адамдар бар. Мысалға, мына салған құрылысымыз архитектуралық тұрғыдан адамдардың үстіне құлап кетпесін, іші салқын болмасын, немесе қатты ысы болмасын деп қадағалайтын құрылыс компаниясының бағытын бақылайтын ұжым мекемелер бар. Архитектуралық немесе тағы да басқа құрылымдар. Электрика жөнінен де сондай. Ал адамның санасын қалыптастыратын, адамның ойын бағыттайтын осы сала неге тексерілмейді? Бізде киноларымыз, аузына келген
неше түрлі нәрсені айтып, көшедегі былапыт сөздердің барлығы киноның ішінде араласып жүр. Сол кинода көрген дүниелеріміз тойларымызда араласып кететін сәттерді көріп қатты қынжылатын қазір кездеріміз аз емес. Қатты уайымдаймын кейде соған. Өйткені адамның қоғамдық сананың бағытталуын бағыттайтын, бақылайтын бір енді орта болу керек қой. Оны кім қалыптастыру керек? Өйткені аузына келгенін айтып, әркім әлі санасы қалыптаспаған ұрпақтың ойын басқа жаққа бағыттай берсе не болады? Сондықтан да мына 200-300 адамды басқарып той жасап отырған жерде ол кәдімгі қоғамдық орта. Ол мемлекеттің қалыптасуына да, адамның санасының жақсы жаққа бағытталуына да іріктеліп тұрған әдемі орта. Сол ортаны біз неге дұрыстап бағыттап пайдаланбаймыз? Сондықтан мүмкін осы тойдың өткізілу мәнерін, тойдың жасалу форматын барлығын айқындайтын бір ережелер болу керек шығар. Енді тойды басқаратын адамдардың біреуі салиқалы, дұрыс сөйлей алатын атпал азаматтар болуы мүмкін. Ал бірақ әйтпесе ақша табу жолында біреуден көргенін ана жерден жылт еткізіп киіп алып, мына жерден жалпы көшіріп алып, күлдірем дегеннің жөні осы екен деп білдіріп жүретін азаматтарымыз да көп. Ал оны біреу қабылдар, біреу қабылдамас, бірақ өскелең ұрпақ соны көріп отырғаннан кейін бір бейәдеп тұстарға кетіп қаламыз ба деген уайым бар. Сондықтан да тойдың да бір жақсы форматын қалыптастыру керек. Светлана ханым. Иә, енді шын мәнінде той деген өте үлкен аудитория. Сондықтан тойға келген әрбір жаңағы асаба ол тойда мықты ғалымдардың да отыратын, мықты тарихшылар, мықты этнографтардың да отыратын ескеру керек қой. Сондықтан өте бір жаңағы сондай бір ерекше қарайтын публика болу керек той. Енді біздер сол Раушанды ұзатқан кезде шын мәнінде әлеуметтік желілерге тойдың кейбір көріністері тараған кезде өте бір әдемі резонанс туғызды. Себебі ол жерде халық қарап отырған тыңдармандар дейміз, оқырмандар дейміз, өткенді сағынған сияқты болып елестеді маған. Біздер ол жерде ойдан шығарып ештеңені жаңағы бір жаңалық ретінде қосқан жоқпыз. Біз тек өзіміз үйленген кезде біздің тойымызда ата-аналарымыз кәдімгі ата-бабадан қалған келе жатқан жолмен қалай етіп жасады, дәл соны қайталадық. Мысалы, қазіргі таңда өкінішке орай ұзатылатын қызды түнгі 12-ден қалдырмай алып кететін бір дәстүр шыққан. Енді ресторандардың жұмысына байланысты. Сосын енді экономикалық тұрғыда уақытты тиімді пайдалану үшін жасайтын шығар. Иә, бірақ дегенмен бізде, біздің өңірлерімізде, біз енді Ақтөбе жақтанбыз ғой, қызды баланы түс ауада жібермейді, түнде тіпті шығармайды. Алдық, кеше маған осы жөнінен біреулер айтып жатыр, сіздердің сол айтқандарыңыз өте дұрыс болды, себебі түнгі 12-де қыз баланы жаңа алып кетеміз деп, тойдан кейін шаршаған, өздері көлікке отырып, рульге отырып, қаншама шаршаған адамдардың жаңағы мына жол көлік уақиғаларына түсіп, кішкене бір қайғылы орын алып жатқан жағдайларда бар дейді. Сондықтан қыз баланы жалпы түн түгіл түс ауғаннан кейін де жібермейді. Күн төбеден түскеннен кейін оны ұзатпайды. Бізде күн төбеден түспей тұрып, таңертең қанат бір әдемі етіп осы дәстүрді жақсы суреттейді. Таң нұрына шомылдырып, күн сәулесіне малындырып ұзатам қызымды деп. Міне осындай дәстүрлерді біз қайтадан жаңғырттық деп те айтпай қояйықшы. Тек өзіміздің үйренген бізде қалай болды, дәл соны қайталадық. Болмаса арнайы 3-4 ай бұрын құда түсіп, ағайын туысқа құда түсті біздің қызымызға деп арнайы хабарлама жасаттық. Дәл сол күні әкеліп, сол күні таңертең сырға салып, кешкісін алып кетіп жатқан жоқ. Қыз бала қонақ. Енді онда сөкет деп айтуға болмайды, өйткені қазір енді экономикалық тұрғыдан әркімнің түрлі жері бар, жолы бар, басқасы бар. Бірақ енді қазақтың дәстүрінде біз енді Светаның өзіне үйленген кезімізде біз алдын ала ата-анамыз бар, құда түсті, одан кейін енді бір-бірін танысты, жақсы біле береді. Одан кейін алып кететін сәтке дейін бірнеше ай уақыт өтті,
тойға дайындық деген секілді қазақтың бұрынғы дәстүрі бойынша ортада алыс беріс, бір-бірімен сөйлесіп тұру, яғни той болатын сәтке дейін құда-құдағилар бір-бірін жақсы танысып, білісіп, жақсы жақын туыстай араласып кетті де. Соны қайталағанымыз. Қыз баланың киетін киіміне дейін, киімнің түсіне дейін, қызыл көйлек ол қыз ғұмырының белгісіндей. Тіпті басына киетін тақия деп айтпайды, тебетей деп айтатын біздің жақта. Тебетейді киюдің өзіндік ережесі бар. Мысалы, маңдайдың шашын түсіріп, жаңағы маңдайын жауып, болмаса айналасына бетіне салбыратып былай шығарып қоймайды. Тебетейді киген кезде шашты маңдайдан қақ өріп, маңдайын ашық қылып кигізеді. Ол тебетей я құлап кетпеу керек арқаға, желкеге қарай, я болмаса бетіне түсіп кетпеу керек. Оның төбені жауып тұратын өзіндік орны бар. Осыған дейін жаңағы барынша айтып жүрген, қатты қадағаладық деп айтпаймыз, бірақ баламыздың, Раушанның өзінің кішкентайынан түсініп, өсіп, зердесіне түйгені, соның барлығын сол тойда дәл сол қалпында түсірді. Одан бөлек енді жасауға байланысты да көп әңгімелер естідік. Кейбір нәрселерді есте қалсын деп кейін бір интервьюларында айттым. Мысалы, оны да қадағаладым. Қыз баланың жасауына дыбыс шығаратын, айқай шығаратын дүниелерді қоспайды. Мысалы, музыкалық аспаптар, мына телевизор, радио, магнитофон деген дүниелерді қыздың жасауына салмайды. Себебі маған өзі солай жасаған. Үлкен әжеміз айтқан, күй шығаратын дүниелерді салмаңдар жасауға, төркіннің күйі кетіп қалады деген. Осындай қағидалар бар. Болмаса қараңыз, қазір бәріміз пылесосқа дейін, шаңсорғышқа дейін, сыпырғышқа дейін жібереді қыздың артынан жасауға салып. Оны кейін де сатып алуға болады. А шын мәнінде сыпыратын дүниені де салмайды екен. Сыпырғыш беруге болмайды, артың сыпырылып қалады деген. Енді бұл енді қазақы ырымдарға қазақ ырымдары. Бірақ сонда енді барынша қадағалауға тырысып, балаларға керек дүниелерді кейін өздерің аласыңдар деп жібердік. Бірақ әжесінің қолдан тіккен басы құралсын, дүниесі құралсын, малы құралсын деген ырыммен тіккен өз қолынан шыққан кәдімгі біздің батыс өңірінің шиқұрақтарын жаңағы үлгіге алып жасаған әжесінің туындыларын салдық. Мысалы, қыздың бақыты сандықта дейді. Сандық қазір көбісі салмайды. Ал сандықтың ішінде бақытын қосалып кетеді деген ырым бар. Сондықтан сандығын салдық деген сияқты ғой. Оның барлығы айта берсек, өте бір қызықты үлкен институт отбасындағы қарап отырмын. Енді халық әртісі Димашқа оралайық. Шынында да мына бүгін 1 мамыр халықтар бірлігі жаңа Хақаң айтты, Қанат. Шынында да мына әлемдегі қырғиқабақ болып жатқан саяси басқа да жағдайларды көрген кезінде Димаштың әні сол бір осы қызық әлемде осы бастары бірікпей жатқан кейде ортадағы бір бұлбұл соны бір тоғыстырғысы келіп, соларды бір жақындастырғысы келіп жүргендей көрінеді. Фан клубтарының өзі әлем бойынша 150 естуіміз бойынша. Сонда ойлаймын, бір адамның үні дейікші, осыншалық феноменге айналуы да тегін емес шығар деп ойлаймын. Әл-Машани деген үлкен профессорымыздың көрген бір түсі есіме түсіп отыр, өзінің берген интервьюінде айтады. Жасаумен бір үлкен нар түйе ұшып кетті де, бір жас бота жасаумен келіп қонып атқанын көрдім дегені бар. Соны өзі жорығанда айтады. Я осыншалық үлкен өркениет, мәдениет кетеді де, қайтадан бір жас буын келіп жаңағы мәдениетті түлетеді деген түсінікті айтады өзінің түсін жорығанда. Кейде Димаштың осындай бір құбылысын әлем аузына қаратып жатқан. Сол бір жаңа бір мәдениеттің өркендеуіне, жаңа бір бейбіт әлемнің өркендеуіне деп те болжаймын. Рахмет ықыласыңызға. Димаштың «Бір аспанның астындағы тарих» дейтін бір әні бар. 13 минуттық үлкен реквием. Енді ол әндік формадағы дүние емес. Оның ішінде
ішкі жан толғанысын, жан тебіренісін, жан күйзелісін және әдемі ізгі тілегін барлығын біріктірген үлкен көлемді шығарма. Оны әуелі музыкалық формада жасап, ойнап, фортепианомен, одан кейін әндік формаға ұластырып, осы әлемнің түрлі елдерінде болып жатқан жоқ Стрэнджер концертінің тур аясында орындады. Жалпы ол әнді орындау өте күрделі бірінші жағынан, эмоционалдық тұрғыдан және вокалдық тұрғыдан да оңай емес. Бірақ аңғарғаным, әрбір елдегі адамзаттың барлығының ізгілігі де, ішкі мұңы да, қайғысы да бір екендігін сол ән орындалған кезде тағы да көріп біліп отырамыз. Өйткені осы шығарма орындалып болғаннан кейін көптеген тыңдармандар орындарынан тұрып ұзақ уақыт бойына қол соғады. Яғни адамзаттың барлығының да жүрегіндегі діттеген арман барлығы бейбітшілік. Барлығы да бақытты өмір сүргісі келеді. Енді әлемде түрлі саясаткерлер бар, түрлі мемлекеттің басшылары бар. Әркім әртүрлі ортадан, әртүрлі тәрбиеден, әртүрлі өмірлік көзқарастан шыққан адамдар. Сондықтан да ең бастысы тілейтінім, әрбір елдегі тыңдармандарымыз бейбіт ғұмыр кешсе екен, әрбір елдегі адамзаттың балалары барлығы бақытты ғұмыр кешсе екен. Ең бастысы әр мемлекеттің басшысына тағылымды, саналы, дұрыс басшысы келсе екен деп тілеймін. Өйткені саналы басшы бар кезде жақсы ілгерілеу де, елімізде бейбітшілік те, әлемде тыныштық та болады. Сондықтан да халқымыз аман, жұртымыз тыныш болса екен деген тілегіміз ғана бар. Әннің аясында туындағаннан шығып жатыр ғой. Аспанымыз ашық болсын, бір аспанның астындағы тарихымыз тек қана жақсылыққа оралсын деген біледі. Күні кеше ғана әлемге танымал әнші Димаш Құдайберген шығармашылық жолында жаңа қадамға аяқ басты деп бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды. Продюсерлік жолға бет бұрды, Нұржас Садырбаевтың продюсері атанды деп. Жас әншіні Азиядан Америкаға дейінгі әлемдік сахналарда көрсеткісі келетін Димаштың керемет өзінің мақсаты бар, ойы бар. Біз енді тілекшіміз әрине. Рахмет. Қуанып отырмыз. Өзінің тәжірибесімен бөлісіп, кейінгі буын інілеріне де қолдау көрсетіп, іні қарындастарына өзінің білімімен де бар, білгенімен бөліскісі келіп жатыр. Айтуыңыз дұрыс. Димаш жалпы айналасындағы талантты достарды да көзі қарақты ғой. Көптеген жастарды да сол сахнаға шығарғанда армандайды, үнемі айтып отырады. Әлемдік деңгейде қобыздың өнерін көрсетсем екен, өйткені қобыз деген талай осы қобыз үндес дыбыстардың, аспаптардың атасы ғой деп. Өйткені домбырада солай. Біздің қазақтың мәдениетінде, өнер тарихында аспаптар өте көп. 70-тен астам түрі бар бізде музыкалық аспаптардың. Соның ішінде енді ең кең танымал болған домбыраның да, қобыздың да, сыбызғаның да үні әлемдік деңгейге шықса екен деген оймен мына шығарылған әндерінің ішіне сондай дүниелерді көбірек қосып насихаттауға тырысады. Әншілердің ішінде де көптеген көздеп жүрген әншілері бар. Соның бірі кеше мына көкжиектен асқан үн деген Димаштың өзінің бағдарламасында көзге түскен отандасымыз Нұржас дейтін балаға сенім артып, осы баланы халықаралық деңгейдегі көптеген концерттерге шығарсам деп өзі ойына алып, соны қолына алып жатыр. Амандық болса енді Димаштың жаңа туры концерттік бағытта әлем бойынша даярлануда. Амандық болса енді Стрэнджерді түйіндеген болсақ, енді тағы да жаңа концерттік бағытпен әлемді Димаш аралайтын болады. Сол концерттерге жаңа айтып отырған балаларымызды өздерінің өнерін көрсетіп қосылады ғой деген үміттеміз. Амандық болса, жақсылықты күтіңіздер. Сөздің соңын Светлана Ермекқызы түйіндесе деймін. Енді сіз 9 ай 10 күн көтердіңіз. Сіз ішіңіздегі кішкентай біздің Димашымызды сіз сездіңіз бе, сезбедіңіз бе, ол жайлы әлі айтылар. Ал енді жалпы ана жүрегі нағыз нәр беруші, құнар беруші.
баяғыда әжем айтатын еді, жатқан жеріне байланысты, жатқан жеріне деп. Сондықтан мен ойлаймын, осындай алтын құрсақтан ретінде бүгінгі мына 1 мамыр Димашымызға арнап отырмыз. Әлемдік бейбітшіліктің ақ көгершініндей болған Димашымызға арнап отырмыз. Өзіңіз қорытындыласаңыз бүгінгі. Ең алдымен рахмет Жібек жолы радиосына, өздеріңізге, барлық ұжымға зор ризашылығымызды білдіріп, үлкен жетістіктер тілейміз. Шын мәнінде бүгінгі тақырып Димаштың 150-ден аса елдердегі фанаттарға, өзі құрметтілерім деп атаған дирстарға бір өте сәлем жолдайтындай мүмкіндік жасағандарыңызға риза болып отырмын өзім шынымен. Сондықтан бүгінгі мереке құтты болсын. Барлық жақсылықтың басы, бүтін берекенің бастауы бұл бірлік, ынтымақ, ауызбіршілік. Сонда ғана аспанымыз ашық, көңіліміз тыныш болады. Егер ашық аспанның астында тыныш көңілімен алаңсыз өмір сүретін болсақ, бәрі де болады. Ол кезде несібе де, ынтымақ та, барлығы да жаңағы бір ойға алған әрбір шаруаның барлығы да орындалады деп ойлаймын. Сондықтан барша аналарға, сол аналардың тілеуі болып отырған балаларға, сол балалардың қамқоры болып отырған әрбір отбасындағы азаматтарға, яғни мынау жұмыр жер деп айтамыз ғой, қазақ жұмыр жер деп әдемі келтірген ғой. Шын мәнінде ешқандай қиқы-шиқы шығып тұрған дүниесі жоқ. Яғни бір дөп дөңгелек жұп жұмыр болып тұрған, бұзылмаған, әдемі жаңағы бір мамыражай әдемілікті білдіретін жұмыр деген атауды иеленген жерге, әлемге тек қана жақсылық тілейміз. Тыныш ұйықтап, тыныш оянып, алаңсыз болса әрбір ана, бүкіл әлем тыныш болады. Сондықтан баршаңызға тек жақсылық тілейміз. Өлі разы болмай тірі баймайды. Күні кеше ғана ұлы академик, қазақ өнерінің негізін қалаушылардың бірі Ахмет Жұбанов атамыз туған күні болды, 120 жыл толды. Енді осы шығарылымды сол атамыздың аруағының құрметіне бір әнін бірге қосыла шырқап айтсаңыздар деген, аяқтайық сол. Жақсы. Енді бұл жерде басқасын білмеймін, ақ көгершіннен артық бүгінгі бірлік, ынтымақ, бейбітшіліктің символы болған ақ көгершінге арналған әдемі әннен басқа әнді көріп тұрған жоқпын. Сіз бастаңыз. Ақ көгершін, көгершін, қолғанат құс сен едің, бар кезіп қайт ел үшін, кең дүниенің көлемін. Әділеттің құсы деп көз алмастан жолыңнан, бақыт болып қоншы деп ұшырамын қолымнан. Ел тілегін алымыш, адамзаттың бағына, қара бұлты жарымыш, мұхиттың арғы жағына. Қара бұлты жарымыш, мұхиттың арғы жағына.